Барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен бүгін мен, Фрэнсис. Достар, бүгінгі видеода біз өздерің көріп тұрғандай «Безумие» деген картада топ бір алу мүмкін бе деген видео түсіретін боламыз. Ал сендер босқа отпай, арнаға тіркеліп кетіңдер. Ал біз видеоға кеттік. Басталғанда осындай бірінші қарулар таңдау керек екен. Мен, мысалға, АВМ таңдадым и потом X78 таңдадым. Өздеріңе жеткілікті монета береді, алты ма береді басталған кезде. Так, осылай барасыңдар, короче, атысасыңдар адамдармен. Мен 150 бердім. Так, раш етейік та и потом өлтіреміз қазір. Так, берге, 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 шықпайды мынау. Так, бұл режимнің өте не қызықты жерін қазір көрсетемін. Осы видеоны до конца қараңдар. Так, мә саған и мә саған, ей, өлсейші, қасқа. Так, қазір АВМ барамын да, өлтіріп тастауға тырысамын. Ойбай, мына акула қайдан шықты? Е, атылмай жатыр менде кнопка. Ема, мә саған и бері кел, мә саған и ема, екі ТК жегізіп тастады. Мына жаман андай зажиммен ойнайды ғой. Енді мен де зажиммен ойнаймын, қазір сендерге көрсетемін. Так, ЮМП мен двухстволкамызды алайық, аптекамызды алайық. Так, осындай лутпен бәрін қазір көттерін айыратын боламыз. Так, бергендер бері, балақайлар. Міне, ең күшті жері осы, короче, осындай болып кетесіңдер. Потом хп 300 қылып береді. 300 хп мен потом мынандай киіммен жүресіңдер, епа ма, достар? Өте қызықты жері осы. Так, алдымнан адам шықты. Ема, мә саған басың и зажиммен алып кете салайық. Так, кән, үстің көкпеңбек болып жанып тұрады. Дерзко, короче, дерзко карта деп айтуға болады. Бірақ былайша ішің пысып отырып ойнасаң, уақыт тез өткізетін ойын негізі. Ойын деппін ғой, катка, короче. Так, мына екі ТК-сын жегізейік та и потом түсейік та, екі ТК тағы атайық та, өлтіріп кетеміз. Кән, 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 мына башына шығайық. Ема, астта біреу жүр. Так, ол не істейді екен? Так, үйге кіреді явно, екінші этаждан атады мен 100%, либо а жоқ, міне, басына секіріп барып атып кетейік. Так, адамдар, бергендер бері, балақайлар, бәріңді мен қазір өлтіретін боламын. Берге, мә саған басың и тело. Зажимать ете беремін мен де. Бұлар да екі ТК атады, мықты ғой олар. Мә, тяжко и мә саған и тело и точно хед, мә саған. Так, ема, жаңағыдай киім шықты. Қазір біздің тиммейттеріміз аса, бізде сондай тағы да сондай көк болып киіммен дерзко болып жүретін боламыз қазір. Да, менің тиммейттерім сол не лутбокс сияқты нәрсе жатады жерде, соны алса, біз уже сондай киіммен наружу алыпты. Ема, достар, так, барамыз да и тупо кіріп кетеміз. Ема, үшеуі жабылып кетті маған. Е, мама, болмайды ғой мынау дейтін. Так, бергенде бер. Так, мә саған и мә саған хедшот и мә, қашып кетейік. Бізде 23 очко екен уже, достар. Іш пысадыр, іш пысады екен кәдімгідей. Андай атыспасаң, іш пысады. Мен уже біраз ойнап тастадым мына режимді. Так, көп ойнау керек іш пыспас үшін. Өзің үйреніп аласың, потом ойнай беретін боласың. Так, бергендер бері, қазір бәрін ұтатын боламыз. ЮМП-мен и мә саған и хедшот, мә саған и зажим, бәрін осылай алып кетіп жатыр. Е, ма, тяжко дейтін аз болып отыр ғой менде че то. Так, біз не, міне, осындай лутбокс жатады. Короче, барасыңдар, аласыңдар, киімің осындай болып кетеді. Е, ма, достар, білмейтіндер болса, менен қарап біліп алсаңдар болады. Мынау қайда, үстінде жатыр ма? А, жоқ, міне тұр ғой, еш жақ. Мә саған. Так, енді берге, берге, кім бар? Так, мыналар бот сияқты, достар. Біз очко жағынан біз ұтып жатырмық мыналарды негізі дейтін, біздің очкомыз көбірек болып жатыр. Так, қайда мыналар? Опа, арттатып жатыр ғой. Қасқа, арттатпаңдар, крысалар, сендерді крыса деп айтады. Так, оп, қайтадан өзінің киімін киілді. Енді бұлар жүгіріп келе и мә саған тяжкасын қазір жегізетін боламыз. Секіріп шығамыз и оп еткізіп жегізіп тастаймыз. Осылай 23 очко болып жатыр бізде. Килл жасаған сайын бір очко қосылады. Андай бір захват деген домалақ нәрсе тұр, соған барсаң, андай одан да очко көбірек қоса береді. Солайша жинап жинап 100-ге жеткізу керек. Мына 0,835 деп тұр ғой секундтар төбеде. Сол секундтар бітем дегенше, короче, мына очколарды көбейту керек болады. Сол очколарды көбейтіп көбейтіп, короче, ұту керек. Так, бұрын олд кезімізде бұл режим болған тұғын, походу, бұрын болған. Бұдан андай лутбокстар беретін тұғын: киімнің лутбокстары, оружияның лутбокстары, тағы басқа нәрселер беретін. Қазір ешқандай награда бермейді, только әшейін өзің үшін ойнайсың да, не істейсің, тек өзің үшін ойнайсың, все, қызық үшін. А, айтпақшы, достар, айта кетерлік жайт: менде 1000 подписчикке аз қалып, жеткізіп тастауларыңызды өтінемін. Айта кетерліктей жайт: 1000 подписчикке жеткенде ана хип хоп бар аккаунтты сендерге бір рандом адамға тапсыратын боламын. Так, сендерден тек қолдау күтемін. Ал сендер қолдап кетіңдер, мен сендерге кереметтей контенттер, видеолар шығарып отыратын боламын. Так, қайда мыналар? Мынаны захват ете берсін, мен дейтін адамдарды қыра берейін. Так, бізде 42 очко екен уже. Ема, адамдар жоқ, че то жоқ болып кетіп жатыр. Мә саған и мә саған, зажимать етіп тастайық. Бізде бұлар да зажимать етіп жатыр. Менде уже юмпиде патрон бітті, енді тоғыз тоғызмен ойнаймыз енді. Так, бергендер бер и Мә саған басыңа и мә саған. Е, айтпақшы, айта кетер рет, достар, обнова сендерге ұнап жатыр ма, ұнамай жатыр ма, комментарийға жазып кетіңдер. Мен өз басым бұл обнова маған ұнамады онша, ұнамайтын андай қызық емес заттар қосып жатыр соңғы күндері Гарина. Так, обнова, әр обнова сайын Free Fire құртылып өліп жатыр. Сендер келісесіңдер ма, келіспейсіңдер ма, комментарийға жазып кетіңдер. Мен өз басым сендерге видео шығарып сол үшін ғана жүрмін, әйтпесе кезінде тастап кететін едім Free Fire'ді. Так, біз мә саған, бері кел и мә саған басына. Так, сегіз адам бар ма, не, уже сегіз адам, 4-ке 4 ойнап жатырмық те, 15 кило екен менде. Так, бергенде захватить ету керек. Енді біз ананы захватить етуге барайық. Е, мына жақта қырғын адам. Мә саған тяжко и мә саған, 98 подсосник болмайды ғой. Үш ақ адам бар мына жақта, достар. Уже адамдар азайып жатыр. Мыналар ұтылып бара жатқасын шығып кетіп жатыр өздері ше. Ана арттар ана шыдамайды да өздері ше. Сондайлар көп негізі. Каткада есенес ойнап ұтылып бара жатса да шығып кететіндер бар. Ана лутбокс тауып кетейік. Давай, кім бірінші жарады? И бір, екі, үш, мен алдым. Че там, жүгіре алмайды да мынау. Менде Келли мен Алок қой еще. Адамдар қайда, достар? Е, ма, бір ақ адам қалды мыналарда, еще ол АФКшник. Бізде төртеуміз. Біз ұтып бара жатырмық, солардың арттары шыдамай, көттері шыдамай, в общем, шығып бара жатыр. Олар каткадан шығып кетіп жатыр, АФКшник болып қалып жатыр көп. Бір адам ғана қалыпты, бұлардың бүкілі шығып кеткен. Көрдіңдер ма, төбеде бес адам деп тұр, оның төртеуі біздің адамдар, біреуі аналардың, соперниктердің адамдары. Олардың өзі тем более АФКшник. Енді біз дейтін алға тез тез жүгіріп жіберейік. Көзді ашып жұмғанша очко дейтін уже бізде 98, 99, уже победа болдық, достар. Короче, бүгінгі челлендж орындалды. Короче, қандай контенттер түсірейік, комментарийға жазып кетіңдер. Так, всем давайте, удачи.